Сәлем, құрметті көрермен, сізбен бірге мен Аза Кейзет. Бұл видеода донатты қалай жібереді, және де сол донат қалай келеді, және де донатты қалай шығарады, сол жөнінде айтатын боламын. Донат жалпы не екенін білетін шығарсыз. Донат деген ол ақша, бір сөз айтқанда. Міне қараңыз, мынау менің арнам, міне донат, енді мен осыған жіберуім керек. Қалай жібересіз? Донатты басасыз. Донат басқаннан кейін өзіңіздің қалауыңыз бойынша атыңызды жазасыз. Мысалы мен азаматтен, сосын өзіңіздің қалауыңыз бойынша рубльді саласыз. Менде мысалы 2 рубль. Сообщениеге өзіңіздің қалауыңыз бойынша жазасыз. Мысалға менде сәлем, қалайсың, мынау саған еңбегің үшін. Яғни мен бір ютуберге жазатынды, яғни мен өзіме. Сосын жіберу дейді. Яғни мен кәдімгі өзіме жіберетін. Міне мына киви таңдайсыз, сосын мына жерде нөміріңізді жазасыз, сосын почтаны жазасыз да, пароль жазасыз да, кивиге кіресіз. Міне мысал ретінде мен көрсетейін. Мысалы менде қазір 434 және 72 тиын ақша тұрды. Мен қазір жіберем соны. Так, нөмірін жаздым, бәрін жаздым. Перейти к оплате. Так, мен 2 рубль дедім, қазір соны жазатын боламын. Сосын жаңағы мына киви счетымыз біздің азаятын болады. Сосын мен киви счетқа қайтадан лақтатын боламын, яғни түскен ақшаны, донаттан түскен ақшаны. Донатқа қалай тіркеледі білмесеңіз, стрим қалай түсіреді деген бар менде видео. Содан қарауыңызға болады. Бұл видеоның сілтемесі осы видеоның астында. Міне, 2 рубль оплата етіп алсам. Так, маған код келеді дейді, яғни жіберіп отырған кісіге, яғни код келеді. Қазір маған код келіп, мен соны жазамын. Міне, код келді, продолжить етіп алсам. Так, міне, төледім. Енді біз дейтін сол төлегенді қалай қарауға болады. Яғни келгенін. Қазір сағат 4-тен кетіп жатыр. Енді қазір қараймыз. Ол үшін донатқа сайтына кіреміз, сілтемесі осы видеоның астында, присоединиться басамыз, YouTube-қа кіреміз. Және де таңдаймыз, яғни қайсы каналға біз донатты аштық, соны кіретін боламыз. Так, мен аза кезетті ашқан болатынмын. Так, кіргеннен кейін мои сообщения. Міне 4-тен кетті, міне сәлем қалайсың, мынау саған еңбегің үшін, азамат дейді, міне келді. Енді осы сумманы, яғни ақшаны қалай шығарады? Ол үшін мои выплаты. Сосын міне менде шығаратын ақша мынандай ақша екен. Яғни 2 рубль шығара аламын. Минимальный сумма дейді 1,5 екен. Яғни мен 2 рубль жазам, яғни шығара аламын. Нөмірін жазғаннан кейін сделать выплатын басам, яғни өзім нөмірме, сол кезде өзім нөмірме ақша түседі. Яғни жіберген донат. Яғни міне көрттіңіз мына жерден де қарауға болады, успешно деп тұр. Мен жалпы неге істегенмін білмеймін, бандикам жазбай қалды, соны қайтадан түсіріп отырғанмын ғой. Иә, құрметті көрермен, көрттіңіздер осылай жіберуіңізге болады. Жалпы барлығы түсінікті болды деген ойдамын. Сізбен бірге болған мен Аза Кейзет. Келесі видеода жүздескенше.